Шымкент қаласының әкімі Ғабит Сыздықбеков полицейлерге 46 су жаңа көліктің кілтін табыстады. Тәртіп сақшыларына берілген темір тұлпарлар тұтастай заманауи құралдармен жабдықталған. Дыбыс күшейткіш қондырғысы мен рациясы бар GPS жүйесі арқылы көліктердің қай бағытта жүргені орталықтан бақыланады. Бүгін Астана алаңында қалалық полиция департаментінің бастығы Думан Таев бастаған 500-ге жуық тәртіп сақшысы сап түзеп, қала әкімі Ғабит Сыздықбековтің қолынан су жаңа автокөліктің кілтін салтанатты түрде қабыл алды. Жиында сөз сөйлеген шаһар басшысы полиция департаментінің материалдық техникалық базасын нығайту мақсатында тиімді бастамалар қолға алынғанын атап өтті. Өткен жылы біраз біздің жақтан қолдау табылды. Полиция департаментінің бұл кісілердің арқасында еліміздің тыныштығын сақтап отырмыз, қаламыздың тыныштығын. Енді бұл қолдау шарасы ары қарай өз жалғасын табатын болады. Шымкент қаласының полиция департаментіне қарасты 926 автокөлік бар екен. Олардың ескірген есептен шығарып, шеттен жаңартып жатырмыз деген қаланың бас полицейі тұрғындарға алғаш болып көмекке жететін кезекші бөлімдер мен учаскелік бөлімшелерден бастаған жеткізді. Ең енді ескі деген 2005 жылғы. Қазір уақытында оның сұрақтары бар өтіп қой, сұрақтары кеті 8 жыл, 7 жылдық қой автокөліктің, соларды қазір ауыстырып жатырмыз. Вот енді мен келгеннен бері енді мен өзім сол ертеден бастадым ғой, сол 88-ші бастан ба, сол болады. Сол мынау авто ең бірінші келген сол ең бірінші автокөліктер. Мына кезекші бөлімге көрдіңіз бе, бүгінгі бөлімге машина кезекші бөлімдер ғой. Өйткені халыққа ең бірінші кім барады, бірінші кезекші бөлімдер болады. Сол тездік үшін қазір олар машинаны 11-де ауданда ауыстырып жатырмыз. Қазір міне жаңа 11-де автокөлік оны мына аудандық кезекші бөлімдеріне бөлініп отыр. Азаматтардың қауіпсіздігі мен тыныштығын қамтамасыз ету мақсатындағы бұл жұмыстар әрмен қарайда өз жалғасын табатын болады. Келесі жылы тағы да полиция департаментіне қарасты 100 автокөлікті жаңарту жоспарланып отыр. Осы орайда кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі инспекторларды қызметтік көлікпен қамтамасыз ету жағында қолға алынып, мегаполис полициясының автокөлікпен қамтылу көрсеткіші 100%-ға жетпек. Салтанатты жиында қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуде көзге түскен погондылар қала әкімінің қолынан алғыс хат алды. Қанат Байысов, Гүлнар Асқарқызы, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.